förening anordnar ett seminarium om koncentrationsläger i Kina och gällande situationen kring det. Vi har bjudit in så kända sinologer, experter, svenska riksdagsledamöter, även inte minst vittne och som har varit i koncentrationsläger. Sairag Sabotai är med oss också, en ärad gäst. Vi börjar med först att vara första uigurer i Sverige att säga en tacksägelse för alla deltagare här. Vi börjar med Sairag Sabotais personliga upplevelse och berättelse från koncentrationsläger. Eftersom hon är väldigt ny i Sverige, har varit bara nästan 3 månader. Så jag kommer att hjälpa översättningen i den här så att ni har lite tålamod med den här. Tack. Сәлеметсіздер ме? Халықараның әрбір саласынан келіп, бүгін осы Швеция мемлекетінде өздеріңізбен осында бас қосып отырған барлық құрметті қонақтар, сіздермен осында көрісіп отырғаныма, дидарласқаныма өте қуаныштымын. Және осы жиналысымызды ұйымдастырып отырған барлық бас қасында жүрген адамдарға және осы жиналысқа осындай орай берген Швеция мемлекетіне көп рахмет. Jag tackar alla deltagare, experter, sinologer, riksdagsledamöter, ärade gäster. Så hjärtligt tackar jag. Så att även svenska regeringsstaten, att jag har fått chansen att få andra mitt liv, att kunna komma till Sverige, att vara med er och dela med mina personliga historier med er. Tack. Алдымен мен өзімнің басымнан өткен оқиғаларымды қысқаша сіздерге баяндап өтейін, онан кейін сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Först och främst så jag vill dela med mig mina personliga historier med er. Sedan om ni har frågor så ni kan ställa. Tack. Мен Қытайға қайтарылу алдында, депортациялау алдында қана қалған адаммын. Аты жөнім Сайрагүл Сауытбай, ұлтым қазақ. 1976 жылы 9 айдың 16 күні Қытай Халық Республикасы, Шинжаң Ұйғыр автономиялы районы, Іле Қазақ автономиялы облысы, Моңғолкөре ауданы, Ағаяз деген ауылда дүниеге келгенмін. Jag Sairag Saud föddes 1976 den 16 september i Moңғолkөre oblasti, det här området. Jag var en person som var nära så deporteras till Kina. Медицина жүйені бітіргеннен кейін сол мамандығым бойынша докторханада жұмыс істедім. Кейін бірнеше жылдан кейін қызметімді мектеп саласына ауыстырып барып Қытай тілінен сабақ өтетін оқытушы болып жұмыс істедім. 2016 жылдан бастап сол Қытай Халық Республикасында мемлекет қарастырындағы 5 бала бақшаның директорлық жұмысын атқардым. Jag studerade medicinska linjen i högskolan. Efter jag blev klar med utbildningen så jobbade jag som medicinområde i sjukhuset. Efter giftermålet jag jobbade som kinesisk modersmållärare i min män där jobbade. Sedan 2016 så jag blev ansvarig för 5 förskolor där jag bodde. Қытай Компартиясы 2006 жылдан бастап біздің астанды Шинжаңда жасап жатқан жерлік ұлттардың астанды ұлттардың тілін, дінін жоюға 2006 жылдан бастаған. Осы себептен біз балаларымызды өзіміздің тарихи отанымыз Қазақстанға әкеліп өз ана тілімізде оқытуды туралы шешім қабылдадық. Менің жолдасым Вәли Исламда сол жерде оқытушы болатын. Кейін мектептен 2010 жылы бұрынырақ зейнетке шығып Қазақстанға көшу туралы шешім қабылдадық. Eftersom Kina förbjöd att använda våra modersmål, så uigurer, kazakernas modersmål, så att vi tänkte så att vi lämna över våra språk till våra nästa generationer, så tänkte att flytta ut till Kazakstan för att bibehålla vår kulturen, språket. Min man som jobbade som kinesiska modersmållärare så tog pension och ämnade vi hela familjen att flytta och utvandra till Kazakstan. 2014 жылдан бастап Қытай Компартиясы түрлі себеп сылтаулармен біздің шетелге шығатын паспортымызды мәжбүри түрде жинап алды. Біз отбасымызбен Қазақстанға оралатын кезде де мені сол жерде барымта дейміз ғой, сондай себеппен алып қалды, бірге өтуге жол қойған жоқ.
När vi skulle utvandra till Kazakstan så de kinesiska regeringen konfiskerade mitt pass, Yasaira Gunsauts pass, och frågade min män åt dem varför de skulle flytta ut till Kazakstan. Содан балаларымды алып жолдасын кеткеннен кейін мен Қазақстандағы сол отбасыма бір ретте келген жоқпын. 2,5 жыл бойы балаларымды көрген жоқпын. Кішкене 2 балам болды, екеуі де кәмелет жасына толмаған. Үлкен балам 10 жаста, кішкене балам 5 жас кезінде Қазақстанға кеткен. Сол балаларымды көретіндей мүмкіндік берген жоқ Қытай Компартиясы. Ал енді бұның соңында 2016 жылдан бастап Қытай фашистік коммунистік партияның осы фашистік саясаты басталды. 2016 жылы 11 айдан бастап. Min män lovade mycket för hans cheferna för att de skulle inte stanna kvar i Kazakstan utan bara tillfällig resa så kunde resa ut till Kazakstan. Men jag tvingades stanna kvar så att regeringen konfiskerade mitt pass. Sedan 2016 så Kina utökade sina press mot de andra folkgrupper, kazaker och uigurerna, så att även startade ett koncentrationsläger 2016. I november 2016. Тіпті Қазақстандағы балаларымызбен отбасымызбен сөйлесуге де үзілді-кесілді тыйым салынды. 2017 жылы 1 айдан бастап екі беткейлерді тазалау деген өтірік себеп сылтауларменен алдыменен бұқараларды, онан соң кадрларды koncentragörlerge to'xtab жатты. Början av 2017 de började markera personer som hade släktingar i Kazakstan eller så utomlands som farliga personer så att började ta in dem i lägren. Осы фашистік саясаттың мен де құрбаны болдым. Балаларымды отбасымның Қазақстанда екендігін сылтауратып, оларды шақырып әкелесің, Қытай оқу артуына сатқынға жасадым деген сияқты түрлі сылтаулармен маған да қудалау түсті. 2017 жылы 1 айдан бастап ұлттық қауіпсіздік комитеті әртүрлі адамдар, полицейлер жарым түнде алып кетіп, түрлі қиын қыстауларды, қыспақтарды, қысымдарды көрсетіп, осындай жақтан қудалай бастады. Jag tillhör också personer som hade släktingar, familjemedlemmar utomlands, så jag blev i den här gruppen, tillhörde den här gruppen, så blev hämtade både kinesiska polisen och kinesiska säkerhetstjänsten, så förhördes flera gånger och om varför mina familjemedlemmar stannade kvar i Kazakstan. Ол кезде Қытай Компартиясы сол жақта тұратын туыстары арқылы барлық шетелдегі туыстарын сол жақтағы туыстарына қысым көрсетіп арқылы түрлі тәсілдермен шақырып алып, шекарадан өте салған кезде бастарына қара қалпақ кигізіп алып кетіп, концлагерлерге қамап жатқан кез болатын. Бұны білгеннен кейін менің де отбасым ол жерге баруға қорықты. Онан кейін олар Қазақстан Республикасының азаматтығын aldı. Sen även tvingade de som hade släktingar utomlands att de familjemedlemmar måste komma tillbaka till Kina, annars de skulle straffas. Många av de släktingar bor utomlands och kom tillbaks. Så fort de kom tillbaks, de placerades i omskolningsläger. Men jag blev också tvingad att kalla in så mina familjemedlemmar, men jag har inte gjort det. Отбасын Қазақстан Республикасының азаматтығын алғаннан кейін маған болған қысым түрлі күшейді. Өстіп 2017 жылы 11 айда бір күні мәжбүри түрде сол Мұғылкіре ауданындағы ашылған фашистік концлагерге сабақ өтуге мәжбүр болдым. Efter den här min familjemedlemmar så de tvingades att söka till kazakiska medborgare, så de blev Kazakstans medborgare. Så kinesiska regeringen fick veta den här, så de utökade den här pressen på mig, så att de fortsatte att förhöra mig, så hämtade mig hemifrån, men satte svarta påsar på mig så för de olika frågorna. Sen november 2017 fram till 2017 fram till november 2017 så det fortsätter så här. Ол Қытай Компартиясы айтқандай, ол кәсіпке тәрбиелейтін немесе Қытай тілін үйрететін, ол әдеттегі мектеп емес, оның барлығы жалған. Ол түрмеден де бетер қорқынышты фашистік концлагер. 2017 жылдың 11 айында бір күні түнде бір бейтаныс телефон келді маған. Сен бәле осындай бір жерге келіп тұр деп, сол жердің адресін айтты. Мен сұрадым, қарсы жақтан сіз кімсіз? Ол маған кім екенімді сұрама дейді, бейтаныс телефон. Мен айттым, не үшін барамын деп. Ол кезде адамды сондай қатты ұстап жатқан кез, өтемеді жарым түнде де ұстайтын.
сұрап едім, ол адам айтты маған, ертең ішкі Қытайға үйренуге барасың, сондықтан сен сол жерге келіп басқа ештеңе сұрама деді. Ал ол жерге барғаннан кейін тағы бір телефон номер берді. Сен сол номерге мен жеттім деген 2 сөзді жазып қойсам болды деді. En dag i november 2017 så fick jag ett samtal, okända samtal sa att jag måste komma någon plats. Jag frågade varför jag ska åka dit, så de bara att jag ska dit för att lära två kineser, så lära dem 2 kineser. Sen så fort jag gick dit så skickade sms och jag har kommit dit. Men айту бойынша сол жерге бардым. Біз артық әңгіме айтсақ, бізді күтіп тұрған өлім болатын ол кезде. Барғаннан кейін мен сол бойынша SMS-ті жолдадым. Сонан соң бір бейтаныс адамдар келіп, менің басыма қара қалпақ кигізіп, машинасына басып бір жерге алып барды. Jag trodde så jag skulle lära de 2 personer kinesiska, men i verkligheten det stämde inte. Då kom det en bil, så satte steg 2 personer från bilen, satte svarta påse på mig. Sen körde in mig till bilen, så körde mig till någonstans. Мен барғаннан кейін басымда қара қалпақты алып түсіндірген кезде ғана сол фашистік концлагерге келгенімді білдім. Efter vi var framme den här platsen, så de tog svarta på sig ifrån mig, så då fick jag veta att det var koncentrationsläger. Ол жер түрмеден де бетер қорқынышты болды. Барлығы мылтық қару ұстаған өте сұсты сақшылар, тайжеңдейдікі сондай адамдар болды. Ал барғаннан кейін менің міндетім сол жерде концлагерде қамалған адамдарға Қытай тілінен сабақ беру міндеттеді. Және басқа да ұсақ түйек әр күнгі жұмыстарына, әр күн қалай орналастыру болса, сол орналастыруға бойсынасың деп ескертті. Және бірнеше беттік құпия келісімшартқа отыруға мәжбүрледі мені. Оның ішінде не істеу керек, не істемеу керек, барлығы сондай егжей-тегжейлі жазылған. Ал мен соның бір тармағына қайшы келсем, онда мені күтіп тұрғаны өлім болады. Бұл сол жерде өте анық жазылған. Мен сол келісімшартқа мәжбүри түрде қол қойдым. Efter fick jag veta så det var koncentrationsläger, så det blev tillsagd att jag skulle jobba där i koncentrationsläger som modersmållärare, eftersom jag har erfarenheter tidigare från där. Ska jobba som modersmållärare, ska undervisa kinesiska till de fångarna i koncentrationsläger. Sen jag tvingades också skriva på så vissa hemliga dokumentet och regler vad som gäller i de här koncentrationsläger. Jag tvingades skriva på det här. Sen även fick hotet att om jag skulle avslöja de här hemliga dokumenten, jag förväntas att en död. Содан кейін біздің сол жердегі тұрмысымыз басталды. Ол жерде 2500-ге жуық адам болды. Барлығы да кінәсіз адамдар. Ең жасы 13 жастағы кішкене бала. Соңы үлкені 84 жасқа дейінгі қарттар. Vad som finns i koncentrationsläger, i den koncentrationsläger jag var i, där fanns det 2500 fångarna. Den yngsta var 13 år, den äldsta var 84 år. Ерлер, әйелдердің барлығының шашы тақырлап алып тасталған, түгелдей қолдарында көздер, аяқтарында кісен. Осыны мектептеуге бола ма? Både männen och kvinnor var helt rakade. Helt rakade. Онан соң сол жерде сол концлагердің тәртібі бойынша бір адам 1 квадрат метр жерге ғана жату міндеттелген, және оң қырымен ғана таң атқанша қозғалмау керек. Егер қозғалатын болса, онда ол ауыр жазаға ұшырайды. Сонда бір кішкене ғана үйдің ішінде 17-20-ға дейінгі адамдар жатады, қысылып. Тек қана бір оң жақ қырымен ғана ұйықтау міндеттелген. För personalen, för oss som jobbade där, så vi har lite bättre situation. Vi har bara så 1 kvadratmeter så betongsängar. Där fick vi sova under tiden. Sen för fångarna så har de så 13 kvadratmeter, ett litet rum, där bodde 16 till 20 pers. Så de har inte riktiga sängar, bara så vid sidan och så. Жер мынандай цемент бетонның үстіне ондай пластик палас төселген жұқа, соның үстіне ұйықтайды адамдар түнде жатқан кезде. Және туалет бір жерде. Туалет болғанда ол ондай туалет емес, ол әр камераға бірден телек қойылған, қақпағы бар. Туалет сол. Hygienen i rummet i koncentration är väldigt dålig.
Det finns toaletter, men det är inte riktigt toalett. Det finns bara skinka i den här. Man ska utföra sina avföringar i den här skinkan. Sen i rummet finns det övervakningskameror. 5 kameror i varje rummet. 4 hörnan. 4 kameror i alla hörnan. Sen en kamera mitt i rummet. Hur många var det i varje rum? 16 till 20. Ja. Som samsade som Ett rum. och en hink som toalett. Ja, precis. Sen omkring 13 kvadratmeter. Çelikte bir uydagi 20 bir kameradagi 20 адам сол кішкене шелекке дәрет жасайды. Үлкен кіші дәрет бір жерде. Және барлығы камерамен 24 сағат көрініп тұрады, бақылап отырады. Енді шелек толғаннан кейін қақпағын жауып қойып қоясың. Енді сен туалетке отырам десең де ешқандай рұқсат берілмейді. Туалетке қыстап келсең де рұқсат сұрасаң сен жазаға тартыласың, сол жерде отыруың керек. Ал ертесі күн таңертең сол туалет шелекті толған шелекті ертесі күн таңертең төгіп тастағаннан кейін барып ертесі күн туалетке отыруға болады. Så men övervakades dygnet runt där, även när man utför sina behov. Den här liten skinka, om det fylls i, så man får inte chansen att utföra sina behov. Man måste vänta tills nästa morgon, tills det tömmes så en gång om dagen. Så om man ber om lov att man skulle utföra sina behov i annanstans, så man straffas helt enkelt för det här. Туалетке отыру уақыты 2 минуттан асып кетпеу керек. Міне осы себептерден мына үлкен дәрет денеге жабысып қалу, кіші дәретке қысталып кетіп, кіші дәрет денеге тарап кету, дәреттен улану, онан кейін микробтанып кету деген аурулар уже жетеді. Så man har bara varje person när man utför sina behov har bara 2 minuter på sig. Om man sitter längre än 2 minuter så man straffas också. Så att man har väldigt bråttom då. Så man hinner inte rengöra efter sig. Så att man får sjukdomar på grund av den själv. Så. Геморрой болған, орнынан тұра алмай жатып қалғандар, бүйрек осы суға өтіп, бүтін ісініп кеткендер, онан кейін диабет кеселінің 3-ші дәрежесі, және миына өспей шығып операция болғандар, түрлі түстегі аурулар кездеседі ол жерде. Бірақ ауырып жатқан адамдарға өліп қалса да ешкім қарамайды, ешкім дауғаламайды да. Det finns inte möjligheter för de sjuka, diabetes och högblodtryck, alltså andra sjukdomar, så de har inte tillgång till den här läkarbesök. Så. Әр күн 3 уақыт тамақ беріледі. Таңертеңгі түскі астардың барлығы негізінен бірдей тегек ақтұрлы тамақ. Бір уақытты тамақта жарты булка, немесе бір тілім нан, және күріштің суы, немесе көктаттың суы, бір шөміш бір адамға. Сол ғана беріледі 3 уақыт тамақ. Varje dag finns det 3 måltider. Kvalitet av maten är väldigt dålig, så det finns den här rissoppa som en liten bröd. Әйелдер мен қыздардың жыныстық жақтан зорлану деген ол әр күні болып тұратын іс ол жерде. Ол жерде ол әр күні болып тұрады. Våldtäkt och sexuella övergrepp så förekom så dagligen mot kvinnor. Енді бір күнгі 24 сағаттық біздің не істейтінімізді айта кетейін сіздерге. Әр күні өзгеріп отырады, бірақ негізгі жақтан 24 сағатта таңғы 6-да тұрамыз. Hur ser det ut så om dagen, så vi vaknar klockan 6 på morgonen. Сағат 7-ге дейін 1 сағат таңертеңгі ас. 1 timme frukosttiden fram till 7. 7-ден 9-ға дейін Қытайдың өлім жетім, той томалақ, Қытайдың салт дәстүрі, тарихы, Ши Цзиньпиннің сөздері, 19-ші құрылтайдың ұрқы қойшысы, Қытайдың мәдениетін жырлайтын сабақтар өтпеді Қытай тілінде. Fram till 7-9 så men vi studerar kinesiska språket, kulturen, historia, sen Xi Jinpings teorier, så partilinjer, guiden. 9-дан 11-ге дейін сол өткендерін қайталап үйренеді сол жерде отырып. Så fram till 11, från 9 till 11 så man studerar om det här, vad de har studerat från 7 till 9. Ал онан кейін 2 сағат бойы мен жұңголықпын, мен жұңго компартиясы маған осы жанды, мені өмірге әкелген компартия, маған осы өмірді берген компартия, мен компартияға адал істеймін, мен жұңголық болғаныма мақтанамын деген сөздердің барлығын үлкен қағаздарға жазып алып, бастарына қойып 2 сағат бойы соны 1000 рет, 2000 рет, 3000 рет айғайлап айтып отырамыз. Sen jag skriver på ett papper så jag är kinesisk medborgare, så jag som prisar åt de här självförnekande sin identitet.
som här ordet som man lyfter upp i en plakat så. Den upprepar den här i 2 timmar. 12-ден 2-ге дейін түскі ас. Sen från klockan 12 till klockan 2, det är lunchtiden. Varför det är så långt? Түстен сағат 2-ден 4-ге дейін отаншылдық әндер үйретіледі, қызыл әндер дейміз. Мысалы, Ижарын, онан кейін Компартияның алғы несі қозғал деген алғы марш әндері, ту шығаратын кездегі әндер, сондай әндер өтіледі 2 сағат. För att man måste berätta för dem vad de har lärt sig under lunchtiden. Om man inte kan det här som man straffas för det här så att få ingen lunchmålet. Sen efter lunchen från 14 till 16 man ska studera den här röda kinesiska sångar. 4-тен 6-ға дейін өзіңе қылмыс жазасың. Мысалы, жатқан адамдардың барлығы жазықсыз. Мен оған кепілдік ете аламын. Бірақ сен өзіңе қылмыс жазуың керек. Егер қылмысыңды жазып, өзің қылмыс таппасаң, онда тіпті де ауыр болады жағдайың. Сондықтан 2 сағат бойы өзіңе қылмыс жазасың. Өтіріктен қылмыс тоқып шығасың. Från 16 till 18 så man ska självkritiseras och hitta på sina synder, sina fel, vad de har gjort i sitt liv. Man måste hitta på någonting för att kritisera sig själv. 6-дан 8-ге дейін кешкі ас. 8-ден 10-ға дейін тамға жабысып, суық тамға жабысып өстіп тұрады. Барлық концлагерьда қамалғандар. Ол не үшін дегенде өзін фәнсің цізжеке жауапшым дейді. Өздері қылмыс табу керек та, 2 сағат ойланасың сен мен не қылмыс өткіздім деген. Så efter den här så man ska stå i väggen i 2 timmar så själv tänka igenom vad man har gjort i sitt liv fel. Man måste tänka igenom gång på gång. Алдыда жазған қылмыстарыңа ойланғаннан кейін 2 сағат ойланғаннан кейінгі қылмыстарыңды жазып, сағат 10-нан 12-ге дейін соны бір кемелді қып жазып шығасың. Керемет, оларды иландыратындай қылмыс жазып шығасың. Efter den här så man ska skriva ner sina tankegenomgångar. Skriva ner. Сағат 12-ден 1-ге дейін кезектесіп, коридорда немнеге тұрамыз, кезекшілікке тұрамыз. Sen mellan klockan 12 på natten fram till 1 man ska stå som vakt i halva platsen. Fram till 1. Сағат 1-ден сағат 6-ға дейін тек 5 сағат қана ұйықтау міндеттілген. Sen fram till 1 till 6 så vi hade 5 timmars sömnetiden i alla dagar under min visstidstid. Ал енді сол жердегі болған ашынышы жағдайларды айта кетейін. Ол жерде бір қара бөлме болады. Хипанзы деп қояды өздері. Det fanns ett rum som i tortyrsrummet som heter svarta rummet. Ода ешқандай камера болмайды. Det fanns ingen kamera i rummet. Бұл арнаулы сол лагерде жатқандарды қинауға арналған бөлме. Man kan höra dagligen så att skrek från tortyren. Мен класста соларға сабақ өтіп жатқанның өзінде 2 полиция, құрал ұстаған 2 полиция тұрады біздің қасымызда. Біздің олардың айт дегенін артық айтуымызға болмайды, қалай маған сөйлесуімізге келмейді. Осының барлығы шектелген. Жылауға да, күлуге де болмайды. När jag höll undervisning de första 2 timmarna för fångarna så då stod det 2 beväpnade poliser i rummet. De övervakar oss vad jag ska prata om eller inte. Jag kan inte gå över vad som skrivs över reglerna. Ал сол кезде сақшылар өздері бет алып кіреді, сонымен алып шығуға тиіс адамдарды алып шығып жазалайды, алып кетеді. Senare dagligen kommer polisen in så hämtar mina studenter, de fångarna, utan att fråga om tillstånd. Оларды алып шығып кеткеннен кейін сол қара бөлмеден жылаған, құтқар деп айғайлаған, сондай аянышты дауыстарды біз 24 сағат естіп тұрамыз. Efter några minuter så man kan ju höra så skrek och gråta och rädda mig som var ordet efter mina studenter som hämtats ut. Кеткен адамдардың кейбіреуі сондай ауыр жағдайда қайтып келеді. Om det hämtas så några personer så hälften kan komma tillbaka med skador och så blåmärken. Så hälften kommer aldrig tillbaks. Tırnaqtары жұлынған, оның кейін үсті басының бәрі қан. Blodmärke, blod och tortyrsmärke. Оның кейін
өте ауыр жағдайда келеді. Ол кісілер келгеннен кейін сүйреп әкеп тастайды. Ол камерасында бірнеше күн қозғалмай жатады, тұра алмайды орындарынан. Vissa pallar inte stå efter på grund av så hårda tortyren. Чегенің ұшын жоғарыға қадаған қара орындықтары болады ол жерде. Соған адамды зорлықпен отырғызып, танк қойып, сондай қинайтын, төк таяқпен ұратын, төкпенен соқтыратын түрлі қинау тәсілдері сол қара бөлменің ішінде жүргізіледі. I svartrummet finns det stolar, tigerstolar som satts kedjas och torteras där inne. Ал кейбіреу қайтып келмейді, қайда кетті, із тосы, содан кейін көрген жоқпыз біз. Ingen vågade, ingen törs och fråga var de har försvunnit, de här personerna och mina studenter. Мен білемін, олар сондай жазықсыз қинау барысында өліп қалды деп ойлаймын. Jag är stensäker att de har dött. Немесе одан да ауыр жерлерге жөнелтті. Så deras organen troligtvis så har transporterats för att organskärmes. Және бір мүмкіндік, ол жерде адамдар кірген кезде мына жұғымды кеселдер бар ма жоқ па дегенде сылтау ету арқылы олардың барлығының денсаулығын бір рет тексеру алып барылады. Сол денсаулықты тежемде соларды көрген кезде оларды ешқандай ауруың болмағандардың бәріне белгі қойып қойған. Мысалы сол архивтерді кейде маған реттеуге бұйырады. Jag rättade också vissa dokument, vissa diagram så från personens hälsokontroll. Så det förekom också då och då den här maskinen, den här bussen som Syriens sjuksköterskor, de tar några gånger i veckan som blodprover. Бұл белгі салынған адамдардың барлығы тұрып жоғалып кетеді, қайда кетті. Сол Қытай Компартиясының баяғыдан бері келе жатқан адамдардың ішкі ағзаларын сату функеттеріне жөнелтілді. Vissa personer var speciellt märkta, så de personer så försvann efter några dagarna. Жай бұқаралардан тартып кішкене балаларға дейін, жаңа айттым, қарттарға дейін өмірі ешқандай нәрсеге араласпаған. Ал сонымен бірге жазушылар, ақындар, кәсіпкерлер, саудагерлер, ірі тұлғалар, байлар, қоғамның әр саласының адамдарын табуға болады ол жерде. Det finns alla möjliga sorts människor, så det finns rika affärsmän, det finns författare, intellektuella artister, alltså sportsmännen. Alla slags personer fanns i koncentrationsläger. Ondan кейін сондай ауыр жағдайлар өтті басымыздан. Онан кейін мен ол жерден келгеннен кейін 2018 жылы наурыз айында келіп, және маған 2 беткей деген не тағылды. Сол айып бойынша мені де 1-3 жылдық осы концлагерге қамау туралы бұйрық шығарылды, міндетімнен алып тастады. Онан кейін қызметімді өткізіп беруге берілген осы уақытты мақтысадым. Мен жазықсыз Қытайдың сол өзім көрген қорқынышты саяси лагерінде өлуді түк қаламадым. 2,5 жыл көрмеген балаларымды ең соңында бір көріп өлсем де мейлі, алдыма жүрсем де, артыма жүрсем де бәрібір өлім деген үлкен тәуекелге бастым. Сонымен үйімді, барлық дүние мүлкімді тастап, өзімнің 24 сағат артымнан түскен қуғынның назарын аудару үшін есік тереземді ашып қойып, шайымды қайнатып, тамақтарымды жасап қойып, терезеден жарым түнде қашып шығып, онан көршінің ауласынан өтіп, машинамен Құлжа қаласына келіп, сонымен әдіс амалды арқылы менің жолым болды. Мен сол жерде өліп қалсам да Қытайдың концлагерінде өліп қалғаннан әлдеқайда жақсы деп ойлағанмын. Мінекей, сонымен аман есен Қазақстандағы отбасыма келдім. På grund av så tidsbristen så jag ska förkorta mina sista berättelser. Så jag stannade om koncentrationslägret fram till mars 2018. Så jag lämnade hemma 2018 mars. Senare sa de att den här kinesiska säkerhetspolisen så jag kommer att hamna i fängelse där jag skulle vistas 1 till 3 år på grund av så jag har dubbelface. Jag svek kinesiska myndigheten, kinesiska regering. Men jag tänkte då att jag hade några dagar på mig eftersom jag hade viss uppgifter att överlämna mina ansvar till de nya kvinnor som ska ansvara för den här förskolan. Så att jag hade några dagar på mig, så en dag så fixade jag
utsikt att jag skulle käka en middag, så öppnade fönstret, satte på musiken, så jag hade en skugga utanför min lägenhet, så jag flydde från fönstret. Då trodde jag att det är bättre att dö i väggen till mina barn än att dö i koncentrationsläger, så jag hade inget annat val utan att ta den här risken. Jag flydde via fönster, så kom till min granne, så där tog jag taxi, kom till den här gränsen, så till slut så lyckades jag fly därifrån. Қазақстанда шекараны заңсыз өтті деген айыппенен қолға алынып сол жерде 9 ай түрмеде жаттым. Түрмеден шыққаннан кейін де Қытайды әшкерелемеуге тыйым салды, маған үйден шығарма. Сондай жағдайда да мен шетелдің ақпараттарын, көптеген мемлекеттердің ақпараттарын шақырып, үйге солардың машинасының ішінде отырып жарым түнде осы ақпараттарды бердім. Не үшін? Бұл жерде менің ұлтым, сенің ұлтың деген әңгіме жоқ. Бұл жерде сол Шинжаңдағы жазықсыз фашист компартияның, осы фашист саясатының құрбаны болып жатқан жазықсыз халықтың құқығы үшін, солар үшін мен осылай істеуге мәжбүр болдым. Және қолымнан келген барлық нені жасаймын. Сондықтан барлықтарыңызға айтарым, мен осындай екі рет Қазақстанда, 2 рет Қытайға депортациялау кезінде осы халықаралық ақпараттардың жазу, халықаралық ақпараттардың араласуының арқасында мен сол өлімнен қалдым. Сонан кейін ең қиын кезде екінші рет Қытайға тағы да қайтарылу алдында тұрғанда отбасыменен осы Швеция өкіметі бізге же болып осында алып келді. Så jag hamnade också i fängelse på grund av så jag gick över gränsen illegalt. Även så Kazakstans säkerhetstjänsten så hela tiden så pressade mig så att jag ska inte avslöja så Kinas så statliga hemligheten. Så jag var i 9 månader i fängelse där. Jag var nära att utvisas till Kina 2 gånger. Den sista gången så Sverige räckte ut sig sitt hjälpande hand så hämtade mig till Sverige och räddade jag och min familjs liv. Tack för er. Уақыт байланысымен менің айтарым, менің осында шығып отырғанымда сол жердегі бейшара халықтың несі үшін, бұл жерде мен өзімнің қазағым үшін сөйлеп отырған жоқпын, сол жердегі жазықсыз қиналып жатқан Шинжаңдағы жергілікті ұлттар үшін, және Қытайдың осы Қытай компартиясының, мен бұл жерде Қытайды жамандап отырған жоқпын, бұл Қытай компартиясының 30-40 жылдың алдындағы жасалған саясаты, және бұл құпия құжатта бұл 3 бөлімге бөлінеді. Бұның біріншісі 2014-тен 2025-ге дейін зор қытайландыру және осы жергілікті халықтарды жою және зор қытайландыру саясатын іске асыру. 2025-тен 2035-ге дейін түрлі жолдар арқылы, әккі саясаты арқылы көршілес мемлекеттерді монополдау, көршілес мемлекеттерге сіңіп кіріп жаулау. Үшінші, 35-тен 2055-ге дейінгі үшінші басқыштағы мақсаты бүкіл Еуропа көлемінде түрлі жолдармен Еуропа көлемінің экономикасын монополдау, сол арқылы Еуропа еліне сіңіп кіру, дүние жүзінде өзін ең күшті, ең мықты мемлекетке айландыру, басқа мемлекеттердің барлығының несін монополдап өзіне бағындыру. Қытай компартиясының саясаты осы. Сондықтан бұл жердегі мәселе тек қана Шинжаңдағы жергілікті ұлттардың мәселесі емес. Бұл жерде Қытай компартиясының осы бір әккі саясатын іске асырмау үшін, ертеңгі ұрпағымыз үшін барлығымыз бірлікте қолымыздан келген әрекетімізді жасауымыз керек. Мен барлық халықтың Қытай жақсы, Қытайда бәрі жақсы, бәрі дұрыс дегеннің барлығы өтірік, ол тек халықараның көзін бояу үшін уақытылы жасаған әрекеті ғана. Қытайда ештеңе де жақсы болмайды да. Өйткені Қытай компартиясы ол өте әккі, ол өзінің осы сонша миллион қаржы салып жасаған осы саясатын халықараның қысымына бұны тоқтата қоймайды. Тоқтату да мүмкін емес, ол өз мақсатына жетпей қоймайды. Сондықтан біз қанша ерте Қытайға болған көзқарасымызды қанша ерте өзгерсек, Қытайдың осы бір өте әккі қанішер саясатын қанша ерте түсінсек, ертеңгі күні ұрпақтарымызға үлкен жол ашқандық болады. Егер бүгінгі күні Қытай жақсы, Қытайда бәрі жақсы, бәрі Қытай компартиясы керемет деп, Қытайдың сөзін сөйлеп, немесе түрлі экономикалық байланыстарға байланысты Қытайды қолдап, осы саясатын қолдап, көз жұма қарап отыратын болсақ, онда мен де, сіздер де ертеңгі ұрпағымыздың ұлымызды, қызымызды Қытай компартиясының табанына құлдыққа салып беруден басқа жол жоқ. Біз осыны өзіміз жасап отырмыз әзір. Сондықтан әркім қолымыздан келген осы бір тарихи сәтте бұндай орай келе бермейді. Осы бір тарихи сәтті дұрыс пайдаланайық. Халықараның осы қазіргі Қытайға жаппай қарсы тұрып жатқан осы бір өте керемет стратегиялық кезде осы күштен пайдалана отырып, әркім қолынан келген көмегін жасасын, әркім өзінің қолынан келген әрекетін істейді. Сол арқылы ертеңгі ұрпағымызды
құтқарып алайық. Егер ертеңгі ұрпағымыз, ертең біздің мемлекетімізде осындай демократия мен еркін жасаймын деп ойласақ, онда бүгін әрекетіңді жаса, бүгін Қытайға позицияңды өзгерт, бүгін Қытайға оған танымыңды өзгерт. Әлі де кеш емес. Бірақ ертең күні осының барлығын өз қолымызбен жасап болғанда ертең күні барлығы да kеш болады. Jag ska bara sammanfatta den här. Som jag hade tillgång till den här statshemligheten, den här med dokumenten, så min uppfattning så Kina har genomfört väldigt stort projekten fram till 2025. De ska helt assimileras av folkgrupper, uigurer, kazaker och andra folkgrupper. Så jag pratar inte bara för att mina kazakiska bröder, utan det hela de ursprungsbefolkning i Xinjiang i Östturkestan. För att vi måste rädda dem själv. De håller på att assimileras. Den andra projekten är från 2025 till 2035. De ska erövra ekonomiska, de närliggande staterna som Kazakistan, Kyrgyzstan och centralasiatiska länder. Med ekonomi, med politik, med militär. Sedan 2035 till 2050. Så de ska erövra både Europa, hela världen med sin projekt One on One Belt. Så vi måste vakna upp nu, så ändra och tänka om våra inställningar, vår politik mot Kina. Vi ska inte naiva om Kina. Så tack.